Көк дауыл. Келер жылы қысқа қарай көк тұйғын тағы күшіктеп, бұл жолы екі еркек бір ұрғашы, үш күшік әкелді. Бұл кезде көк дауылды қойып, көк жалдың да аты атырапқа жайыла бастаған. Мұны естіген арқаның ит құмарлары сонау Еремен тау, Көкшетаудан тіпті Торғай жағынан арнай іздеп келіп, кәдімгідей құда түсетін болды. Барлығы да бәйгеге ат қосып, ит ұстап жүрген ежелден таныс азаматтар болатын. Әлгілердің біреуі бір құлынды биесін жетектей келіп, көк жалыма қолқа салды. Көк дауылымның алғашқы күші ғой деп, бергім келмеген, қоймады. Сенесің бе, бақандай үш күн жатып алды ғой табандап. Ақыры жанымды қоймаған соң, қимасам да бердім. Сондағы көк дауылдың қиналғанын көрсең ғой. Осы жерде төкең бір сәт маған тесіле қарап отырды. Бауырым, сен иттің жылағанын көрдің бе деді. Жоға төкі, ондайды көрмеппін дей, маң-таң боп. Көрмеген болсаң тыңдай отыр, көк дауыл бейтаныс салт атты адам әкеткен күшігінің соңынан бір күндік жерге дейін еріп отырыпты. Оны кейінірек сол күшікті әкеткен досым айтады, ауылға қас қарайғанда оралды. Екі-үш күндей нәр татпай қыңсылап әбден мазасы кетті. Қасына барып басынан мойнынан сипалап біраз отырдым. Әншейінде маған еркелегенінде мейірленіп тұратын ойнақы жанары оты сөнгендей боп өлеусіреп, кәдімгідей жасы сорғалап жатыр. О заманда бұл заман иттің жылағанын кім көрген? Қайран қалдым ғой. Көк дауылдың бір қасиеті жаны қанша қиналса да қайсы бір иттерге ұқсап ұлымайтын. Әңгімесінің осы тұсына келгенде төкің сүйікті итінің суретін қолына алып тағы да біразға дейін үнсіз отырып қалды. Төрт аяқты хайуанға осыншама көңілі кеткен серағаның ойын мен де бөлмедім. Әлден уақытта барып көк дауылдың өзге иттерде бола бермейтін қалай десем екен, обшым бір жаман әдеті болды деді, әлдене есіне түскендей. Ол ненде әдет деп мен де елеңете қалдым. Қанында бар ма кім білсін, ол өзі жүріп-жүріп көктем мезгілінде қызыл сырайтыны бар. Күндердің бір күнінде өрісте жүрсе де, үйдің маңында болсын аяғасынан жыңғаққандай қойға шабады. Қойға шапқан несі? Сонда қалай, өзі бағып жүрген малына өзі шаба ма дейім қайран қалып. Иә, шапқанды кәдімгі қасқырлар секілді. Қас пен көздің арасында бірінен соң бірін 4-5 қойды тамақтап тастайтын, бірақ жемейтін. Жарықтықтың осы мінезін осы күнге дейін өзімде түсінбей-ақ қойдым. Бұл көк дауыл үшін жылына бір мәрте тек көктем кезінде міндетті түрде қайталанып тұратын, жазылмаған заң секілді болатын. Мен де оған үйреніп алғам. Қойларым арам өліп қалмай тұрғандарында шапшаңдатып бауыздап сойып ала қоятынмын. Бір өкінетіні мәкесіне тартпай қалған әлгі көк жалды дәл осылай қойға шаппай ма бір күндері? Бұрын соңды ондай сұмдықты көрмеген қожайыны сасқалақтап қалған соншалық малтығын жұлып ап, сол жерді атып тастапты ақымақ. Артынан қатты өкінген көрінеді. Мен оны құтырып кеткен шығар деп ойладым дейді өзі. Негізі кінә менен болды. Мен досыма ескертіп айтуым керек еді. Бірақ ол кезде көк жал бар болғаны бір жарым жасыр күшік болатын да сосын бұрын соңды ондай оғаш мінезін көрсетпеген. Әкесінің жағымсыз әдеттерін айнымай қайталар деп кім ойлаған, кейін күшік алғандардың барлығына бұл жағдайды ескертіп айтатын болдым. Байқағаным төкең аты аңызға айналған көк дауылы жайында таңды таңға ұрып әңгімелей беруге бар екен. Әңгімесі сондай нанымды тыңдап отырып, төкеңмен бірге аң аулап, тау тас кезіп, қасқыр соғып жүргендей әсер аласың. Дәрігерлер, жағдайыңыз жақсы боп қапты, ертең бұйырса шығарамыз деген күні кешкілік төкеңнен көк дауылдың қалай өлгені жайында сұрадым. Бірден елп ете қалмады. Біразға дейін тырс етпей, әлдебір ойдың жетегінде отырып-отырып, сосын тумбучкасынан керек жарағын алып, шылым шегуге шығып кетті. Әншейінде шылым шеккенге көп айналмайтын ағам бұл жолы біраз күттірді. Сол жылы біздің өңірдің қары өрескел қалың болып деп бастады төкең әңгімесін. Сақ түйек түлкі қоянды айтпағанда еліктердің өзі қалың қарға малтығып, қарғадым жері жүре алмай қалатын. Қар түспей тұрып, қазан айының орта тұсындау дейім, көк дауыл екі күндей жоғалып кетті. Қайда кетер дейсің келер деп қойғам. Үшінші күнде күнде таңертең далаға шықсам, шөптің қуысына кеп жатыпты. Шақырғаныма келе қоймағасын, барсам қатты жараланып қалған екен. Бет ауыздан сау тамтық жоқ. Көзі басы күмпиіп ісіп кеткен. Оң жамбасынан тиген үш тырнақтың ізіне қарап, айбуға жоғалып қалған ау шамасы деп топшыладым.
жарасы ырсиып тұр екен, содан біразға дейін сол жерден шықпай, өз жарасын өзі жалап жатып алды. Үйге де кіргізбек болып ем, құлқы болмады. Екі аптадан асқанда барып, ақырын-ақырын жүре бастаған. Жараланған жамбасы қатты зақымданған болса керек, қара қотырланып жазыла бастаса да көпке дейін ауырсынып, ақсап жүрді. Күшігінен асыраған итімнің мұндай күйге душар болғаны менің де жүрегімді ауыртты әрине. Осылайша күндегі күйбең тірлікпен күндер зымырап өтіп жатты. Желтоқсан туғаннан қар басып тастады. Бұл көк дауылдың 9-шы қар басуы болатын. Бірде түсәлетінде қорадағы ірі қара малдың астын тазалап жүредім, есік алдындағы қашарда жүрген мал дүреті бүрікті. Селкете қалдым, сөйткенше болған жоқ, көк дауылдың үрген дауысы естілді. Далаға шыға бере байқағаным, қораның желке тұсындағы тік қабақтан төрт бөрі төніп тұр екен. Патшағарлардың қайдан келгенін кім білсін, бұрын соңды кездестірмегем, өздері тіпті ірі. Қолымдағы бар қаруымның күрек қана екенін көріп байқап тұр ғой, қорқатын емес атаңа нәлеттер. Менің қателігім, үйден мылтығымды алып атымды ерттеп алмай тұрып, итті айтақта жіберуім болды. Көк дауылдың аты аталғанда әлгі төртеуі тым тырақай қашпаса да жондарын күжірейтіп, алыстан болса да айбат шегіп, қабақтың ар жағына кетуге ыңғайлана бастаған. Қасында былтыр қыста туған бір күшігі бар, көк дауыл бірден соңдарына түсті. Мылтығымды алып, атыма міне шапқанымша үш-төрт бел асып кеткен екен, астымдағы бәйге жирен қалың қарға малтығып, жүрісі маңдымай ақ қойғаны. Осы кезде алдымдағы кезеңнен әуелі көк дауылдың күшігі соңынан азуларын ақсайтып ап өкшелей қуып келе жатқан екі бөрі көрінді. Жыртқыштар мені көрген бойда жалт бұрылып қайта кезең асты. Кезеңнің ар жағы еңкейіп барып көсіліп кететін жазықтау қазан шұңқыр болатын. Еңіс бітіп, жазық басталар тұсқа таяп келгенде байқағаным, көз көрер жерде омар-жұмар айқас боп жатыр екен. Кеш қалғанымды бірден түсіндім. Мен жеткенше бес арлан жабылып итімнің ішек қарнын ақтарып тастаған екен. Манаға төрт бөріге тағы да үшеуі қосылыпты. Шамасы көк дауыл әдетінше қасқырларға таяп барғанда алғашқы төртеуі жалт бұрылып тап берсе керек. Осы кезде кейін шегіне қашпақ болған итімді оң қапталдан шыға келген үш көк жал тарпа бас салғанға ұқсайды. Талай тартыс пен айқасты көрген көк дауылым олардан да бірдеңе қып сытылып құтылып кетер ме еді? Соң қалған ауыр жарақаты мен қардың шамадан тыс қалыңдығы өз дегенін істеп баққан-ау деп ойлаймын. Оның үстіне 9 жас дегеніңіз ит баласына әжептәуір жас боп саналады. Жыртқыштар әуелі итімнің шабын жарып жіберіп барып, құлағынан бастап, бас терісін жалбырата жыртып, аяқтарына дейін шайнап тастапты. Осылайша бір айлық күшік күнінде сонау Олутаудан келіп, көп жылдар өзін осы төңіректің қожасы санап келген көк дауылдың дәуірі аяқталды деп, қолына тағы да итінің суретін алған. Төкөңнің жүзіне қарасам, жанары жасаурап кеткен екен. Иә, ит болса да өмірдің соңына дейін есіне деген адалдығынан танбай кеткен көк дауыл жайында әңгімені естігеніме де биыл 16 жыл болған екен. Серік Құсанбаев, оқыған Қуат Ахметжанов.